Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқулығының workbook'ын түсіндіріп беретін боламын, яғни 3-ші бөлімнің жалғасы 22-23 беттерді түсіндіретін боламын. Оқушылар видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп кетеміз, иә. Ендеше сабақты бастаймыз. Бірінші жаттығу, яғни бұл жерде present simple жайында тапсырмалар орындайтын боламыз. Бірінші exercise 1 page 22. Put the verbs into the correct box. Яғни бос орынға, яғни мына жерде 3-ке бөлінген S болып естілетіндерді бір бөлек, ES болып естілетіндерді бөлек, және де ES болып естілетін дыбысталатын сөздерді бір бөліп жазуымыз керек. Ендеше бастаймыз. S, яғни likes, plays, gives, uses, works, visits, walks, gets, says, talks болады. Ал S болады watches, does, teaches, washes, and kisses. Ал ES болады carries, studies, and tries болады екен. Осы бөлінген сөздерді 2-3-ке бөліп жазып аламыз. Келесі екінші жаттығу exercise 2. Put the verbs in brackets into the correct form. Яғни жақшадағы сөзді дұрыс етіп ашып жазуымыз керек. Бірінші, Jennifer gets up at 7 o'clock in the morning. Jennifer таңертең 7-де оянады дейді. She starts her day with a big breakfast. Ол өзінің күнін өте үлкен таңғаспен бастайды дейді. She and her brother catch the bus to school at 7:45. Яғни Дженнифер және оның ағасы немесе інісі 7:45-те мектептің автобусымен кетеді дейді. Their journey to school takes half an hour. Lessons start at 8:15. Яғни сабақтары 8:30-да басталады. Jennifer has емес has, үшінші жақта қыздарға has болады. Lunch at 12:30, then she continues lessons until 3 o'clock. Оның сабағы 12:30-да басталып, 12:30-да түскі асын ішеді, одан соң сабағы 3-ке дейін болады дейді. Jennifer goes back home at around 3:45. 3:45-ке дейін үйіне келеді дейді. She has a snack, then she does her homework. In the evening, she watches TV. Кешке үйіне келгеннен кейін үй тапсырмасын орындайды, және кешке ол теледидар көреді дейді. TV or plays computer games with her brother. Теледидар көреді немесе компьютер ойындарын өзінің ағасымен бірге ойнайды дейді. They like action games. Jennifer goes to bed at around 9:30. Яғни 9:30-ға дейін ол ұйықтайды дейді. Енді сендерге осы жерде сағатты түсіндіре кетейін. Мына жерде бізде сағат, бұның жарым, яғни жарты сағатқа дейінгі бөлігі past болады. Яғни 5 кетті, 10 кетті, 15 кетті, 20 кетті, 25, 30 кетті дейтін болсақ, 25-ке дейін past'ты қолданамыз. Яғни it's 5:03, яғни 3-тен 5 кетті деп айтатын болсақ, бірінші 5-ті айтамыз. It's 5 кетті, past, және де 3 болады. It's 5:03. It's 10:03, 3-тен 10 кетті. It's 15:03, яғни 15 дегенімізді біз quarter деп айтамыз, quarter past. 15-ті quarter деп айтайық. Әр 15 аралықты quarter деп айтамыз. It's quarter past 3, 15 кетті. Келесі, it's 20 past 3, it's 25:3, 3-тен 25 кетті. Ал енді 3:30 болды дегенімізді біз it's 3:30. Жарым дегенді, яғни жарты сағатты half past, яғни жарты сағат болды дегенді it's 3:30 болады. Енді біз осы жарты бөліктен кейінгі 35 кетті деп айтатын болсақ, оны біз 2 қалды қылып айтамыз. Яғни it's 25:4, яғни 4-ке 25 минут қалды. Және 20 минут қалды, 15 минут, 10 минут, 5 минут қалды дегенімізді біз 2 деп айтамыз. Яғни 25:4.
4-ге 25 минут қалды. Келесі, it's 20 to 4, 20 минут қалды. It's quarter to 4, 4-ге 15 минут қалды. It's 10 to 4, 10 минут қалды. It's 5 to 4, 5 минут қалды. Келесі, бізде тура 12 сағат 5 болатын болса, it's 5 o'clock деп айта саламыз. It's 6 o'clock, it's 7 o'clock деп санды айтып, сосын o'clock деп айтсақ болады екен оқушылар. Осылай сағатты жазып аламыз. Мына скриншотта болсаңдар болады өздеріңе шпаргалка ретінде. Келесі біз сабағымызды жалғастырамыз. Үшінші жаттығу, exercise 3. Exercise 3. Fill in with appropriate verb from the lists. Яғни біз мынау бос орындарға етістіктерді жазуымыз керек. Яғни go-ды 2 рет қайталанады екен, get-ті қоямыз, have-ті 3 рет қолданып, қалған сөздерді бір-бірден қолданып жазамыз. Яғни біріншісінде I usually have breakfast at 7 o'clock. Мен күнде таңғы 7-де таңғасын ішемін дейді, я. Dana meets her friends in the afternoon. Дана өзінің достарымен түстен кейін кездеседі дейді, я. Берік goes to school at 9 o'clock. Берік сағат 9-да мектепке барады дейді. I do my homework in the library. Мен өзімнің үй тапсырмаларымды кітапханада орындаймын дейді. Асел goes to the gym 3 times a week. Асел гимнастикаға аптасына 3 рет барады дейді, я. I play computer games on Sundays. Мен компьютер ойындарын жексенбі күні ойнаймын дейді. Айжан has dinner at 7 o'clock. Айжан кешкі асын 7-де ішеді дейді, я. On Mondays Қайрат, дүйсенбі күні Қайрат дейді. Has lunch at school. Түскі асын мектепте ішеді дейді. My parents watch TV in the evening. Кешке менің ата-анам теледидар қарайды дейді. He gets up early in the morning. Ол таңертең ерте тұрады дейді, я. Осы сөздерді жазып аламыз оқушылар. Келесі бізде 4-ші жаттығу, exercise 4, complete the sentences so they are true about you. Өзіңе қатысты етіп, мына сөйлемдерді аяқта деп, я, жақшадағы сөздерді ашып. I like немесе I don't like fish дейді. Мен балықты жақсы көремін, немесе I like fish, мен балықты ұнатпаймын, I don't like fish, я. Келесі, яғни don't-ты қолданамыз, қолданатын жерде, қолданбайтын жерде don't-ты қолданбаймыз. Келесі. My mom goes to work on foot. Менің анам аяғымен жұмысқа барады дейді, я. Келесі, my dad cooks well. Менің әкем тамақты керемет дайындайды дейді. Немесе my dad don't cook very well. Десек болады. Келесі, my school lessons don't start at 8:45. Яғни 8:45-те басталмайды дейді мен сабағым дейді. I don't catch the train to school. Мен мектепке пойызбен бармаймын дейді. Келесі, my parents play computer games. Менің ата-анам компьютер ойындарын ойнайды дейді. Немесе my parents don't play computer games десек болады, ойнамайды деп. We have dinner at 8 o'clock. Біз кешкі асымызды сағат 8-де ішеміз дейді, я. Осылай жазамыз. Келесі 5-ші жаттығу, exercise 5. Write questions, answer them дейді. Сұрақ қой, одан соң оған жауап бер дейді, я. Бірінші сұрақ өзі қойылған екен. Do you like classical music дейді. Сен классикалық музыканы ұнатасың ба дейді. Yes, I do дейді. Мен ұнатамын деп жауап берді, я. Ендеше бастаймыз. Do your friends play football? Сен достарың футбол ойнай ма дейді. No, they don't. Жоқ дейді. Do your parents get up early in the morning? Yes, they do. Сенің ата-анаң азанда таңертең ерте тұрады ма дейді. Yeah, yes, they do дейді. Do you watch TV in the evenings? Кешке сен теледидар қарайсың ба дейді. Yes, I do. Yeah дейді. Does your friend speak French? Сенің досың французша сөйлей ма дейді. No, she or he doesn't десек болады. Does your dad play a musical instrument? Сенің әкең музыкалық инструментте ойнай алады ма дейді. Жауап береміз. Yes, he does деп, я. Немесе no, he doesn't десек болады.
Келесі бізде 23-ші бет 6-шы жаттығу. Exercise 6. Write questions and answer to so they are true about you. Сұрақ қоямыз және өзіңе қатысты етіп жауап бер дейді бұл жерде. Бірінші сұрақ қойған екен. When do you finish school? Сен сыныпты қашан аяқтайсың дейді. I finish school in July. Мен шілдеде аяқтаймын деп жауап беріпті, иә? Мектепті бітіремін деп. Келесі, what do you do on Saturdays? Сен сенбі жексенбі күндері не істейсің дейді. I meet my friends on Saturdays. Мен достарыммен кездесемін деп жауап берді, иә? What do you have for dinner on Sundays? Сенбі күні кешкі асқа не ішесіңдер дейді. I usually have chicken and potatoes for dinner on Sundays. Chicken жеймін кешкі асқа немесе картоп жеймін дейді, иә? How often do you see your friends? Сен достарыңды қаншалықты жиі көресің дейді. I see my friends twice a week. Аптасына 2 рет достарыммен кездесемін деп жауап берді, иә, мысал ретінде. Өздерің өзгертетін жерін өзгертіп жазсаңдар болады. Келесі 7-ші жаттығу. Exercise 7. Circle the correct word. Дұрыс сөзді белгіле дейді, иә? This is dance book. Яғни бұл жерде 2 түрі берілген. Бұл жерде бірінші жақшыда тұрған, яғни dance дегеніміз n-нан кейін апостроф s тұрса, бұл дәннің кітабы болады, иә? Мына жерде екіншісі қате. Бұл жерде бізде апостроф s-тен кейін қойылса, ол көпше түрде қойылады. Ал егерде зат есімнен кейін апостроф содан барып s жазылса, онда ол тәуелдік жалғауы болады. Яғни бұл дәннің кітабы дейді, иә? Келесі, These are girls' toys. Ол қыздардың ойыншықтары дейді. Бұл жерде ойыншықтар деген сөзге қараймыз. Ойыншықтар көпше түрде тұр екен. Сол себепті көпше түрдегі біз тәуелдік жалғауын табамыз. Яғни көпше түрде ол s-тан кейін қойылады апостроф. Ал егерде жекеше түрде тұрса, зат есімнен кейін s-тің алдына қойылады, иә? Бұл ойыншықтар қыздардың ойыншықтары дейді. Келесі, look at the bike. Мынау мотоциклға қара дейді. Is it an bike? Бұл әннің мотоциклі ме дейді, велосипед ме дейді. Яғни bike дегеніміз жекеше түрде тұр. Сол себепті ants дегенімізді белгілейміз, иә? Келесі, Mr. Smith is the boy's granddad. Mrs. Smith ол Mr. Smith ол балалардың аталары дейді, иә? Яғни boys дегеніміз мына жерде көпше түрде балалар болып тұр да. Бұл жерде бізге балалардың деп тәуелдік жалғауды айту үшін boys дегенді таңдауымыз керек, апострофы барын. Келесі, Mark and James are Sue's brothers. Mark пен James ол Sue'дің ағалары дейді, иә? Sue's brothers болады. Келесі 8-ші жаттығу. Exercise 8. Fill in whose or whose. Бұл жерде біз who's-дің 2 түрін ажыратып жазуымыз керек. Бірінші, who's Maria? Maria деген кім дейді. Бұл жерде who's деп қысқартылып жазылып тұрған who is болады, иә? Who дегеніміз кім, Maria деген кім дейді. She is Jana's mother. Ол Жананың анасы дейді. Ал егер бізде екінші who's бар, ол кімнің деген сұрақ. Яғни whose car is this? Мынау кімнің машинасы дейді. Мынау кімнің, иә? Ал who is дегеніміз бұл жерде қысқартылып тұр, кім деген білдіреді. Whose car is this? It's еркес дейді. Бұл машина кімдікі дейді. Бұл еркенікі дейді, иә? Келесі, who is she? Ол кім дейді. She is my sister. Ол менің әпкем. Келесі 4-ші, whose caps are these? Мынау чашкалар кімдікі дейді. They are Aida's. Олар Аиданыкі дейді. Келесі, whose brothers is Қанат? Қанат кімнің ағасы дейді. Нұрланның дейді. Келесі, who is Асыл? Асыл деген кім дейді. She is my cousin. Ол менің кузинім дейді, иә? Осылай жазып шығамыз. Ажыратып оқушылар. Келесі 9-ші жаттығу. Exercise 9. Use like, love, hate plus ing form to write sentences about yourself, your friends and your family. Use the ideas below дейді. Яғни мына жерде бізде бірінші сөз тіркестері берілген. Бұл жерде өзімізге қатысты етіп love, like, hate plus ing дейді. Like дегеніміз мен ұнатамын, love деген жақсы көремін, hate дегеніміз ұнатпаймын. Осы сөздерге етістікті қосып, ing-ді қосып жазуымыз керек.
мысалға I love writing emails to my friends. Мен досыма хат жазған жақсы көремін дейді. I don't like drinking coffee. Мен кофе ішкенді ұнатпаймын дейді. Келесі I love speaking English. Мен ағылшынша сөйлеген жақсы көремін дейді. My mom loves reading magazines. Менің анам журналдарды оқыған жақсы көреді дейді. My best friend doesn't like eating chocolate. Менің жақын досым шоколад жеген ұнатпайды дейді. My cousin hates going to the cinema. Менің кузинім кинотеатрға барғанды жек көреді дейді. My dad loves going to bed late. Менің әкем ертерек ұйықтағанды жақсы көреді дейді. Жатқанды жақсы көреді дейді. Яғни осыларды жазып аламыз, немесе өзімізге қатысты етіп құрасақ болады. Келесі 10-шы жаттығу exercise 10 choose the correct answer дейді. Дұрыс жауапты белгіле дейді. Біріншісіне A болады. Do you like my dress? Менің көйлегім ұнай ма саған дейді. Екінші, whose ruler is this? Мына сызғыш кімдікі дейді. It's mine дейді. Менікі дейді. Mrs. Green doesn't teach French. Mrs. Green французша оқытқанды ұнатпайды дейді. She teaches science. Ол тарихты оқытады дейді. Teaches болады. Келесі, does he work in a shop? Ол магазинде жұмыс жасай ма дейді. No, he doesn't болады. No, he doesn't. B болады. Дания doesn't like basketball. Дания баскетбол ұнатпайды дейді. Келесі 6-шы C болады. Who is Ұлан? Ұлан деген кім дейді. He is my cousin. Ол менің кузинім дейді. Келесі 7-шы Do you like watching films on TV? Теледидардан фильм қараған ұнатасың ба дейді. Yes, I do. Ұнатамын дейді. Келесі those are Sultan's pens. Олар сұлтанның қара қаламсаптары дейді. Сұлтанның болса Sultan's болады. Lily always carries an umbrella. Do you go jogging in the morning? Yes. Yes, we do болады. Miras loves playing badminton. Нурислам doesn't walk to school. Яғни осы жауаптарды жазып аламыз оқушылар. Келесі 11-ші жаттығу exercise 11 write 5 sentences about that the typical Monday is like for you. Өзіңнің типичный понедельник күнің туралы жазып бер дейді. 5-6 сөйлем дейді. Мысал ретінде жаздық. I have breakfast at 7 o'clock. I have a shower at 7 quarter past. I go to school at 8 past 20. I have lunch at